27-28 қараша күні аралығында Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде Қазақстан Республикасы тұңғыш елбасы күніне арналған жоғары оқу орындарының студенттер арасында елін сүйген, елі сүйген елбасы атты дәстүрлі екінші республикалық пікірсайыс турнирі өткізілді. Ашылу салтанатында студенттер ән айтып, өнер көрсетті. Шараны университет проректоры Түймеш Малбағарқызы Дәрішева алғыс сөз сөйлеп, жиналған қауымға алғысын айтып, шара шымылдығын ашты. Тұңғыш президент күні мерекесі 2011 жылы парламент қабылдаған заңға сәйкес бекітілді. 2012 жылдан бері мереке жыл сайын тойланып келеді. Ширек ғасырдан бері елімізді басқарып келе жатқан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев құрметіне Қазақстанда ондаған мың адамға Нұрсұлтан деген есім берілген. Жастарға елбасы туралы толық мәлімет беруді көздеген бұл шара мәресіне жетті. Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті Ақиқат пікірталас жастар қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған пікірсайыс турнирі парламенттік формат бойынша қазақ және орыс тілдерінде өткізілді. Турнир оның мақсаты туралы шараның модераторы әңгімелеп береді. Бүгінгі өткізіп атқан республикалық турнир, яғни пікірсайыс дебаттерлардың турнирі, бұл 1990 тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың президент күніне арналған тұңғыш президент күніне арналған дебат турнирі. Бұл күнде бізде қазіргі өткізіп атқан орны Батыс Қазақстан облысы мемлекеттік университет болып табылады. Қазіргі кезде бізде қатысып атқан командалар өзіміздің республиканың жан жақтан келген командалар, яғни оның ішінде Ақтөбе, яғни Бәйішев мемлекеттік университеті, Ақтөбе медакадемиялық оқу орны, одан кейін өзіміздің Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті, Батыс Қазақстан САС колледжі, яғни педагогикалық гуманитарлық колледждер және агроколледж, яғни өзіміздің мұнай техника салы, көп салы университет колледжі. Сонымен қатар бізде Алматы Тұран университетінен бар, Қызылорда облысынан бар, Атырау және Ақтөбе облыстарынан және Ақтау облыстарынан қатысушылар келіп отыр. Бүгінгі бұл мақсатта ұйымдастырған негізгі мақсаты бұл, яғни ең бірінші бұл тұңғыш президентімізді насихаттау кең түрде, екіншіден ол туралы мағлұматтар, яғни насихат үгіт жүргізу және осы пікірсайыстардың деңгейін көтеру, яғни олардың сөзге деген шешендік осы патриоттықтарын, олардың осы дебат арқылы қалыптастыра білу бізде. Және сонымен қатар бізде қазіргі кезде біздер Жасұлтан, Нұрұлтан жаңағы орталықтармен тығыз байланыста, солардың жүргізіп жатқан жаңағы іс бағдарламаларын бүкіл стратегияны біз жүзеге асыру арқылы осы ұйымдастырып жатырмыз. Төрешілер шешіміне сәйкес республикалық пікірсайыс турнирінің жеңімпаздарына кубок, бас жүлде, жүлделі бірінші, екінші, үшінші орын, үздік спикер, үздік төреші номинациялары табыс етілді. Барлық қатысушылар арнайы сертификатпен марапатталды. Турнирге еліміздің басқа да облыстарынан студент жастар мен оқытушылар келген еді. Пікірсайысқа қатысушылардан сұхбат алған едік. Республикасының тұңғыш президенті күнімен баршаңызды құттықтай отыра. Осы Орал қаласында өткізіліп отырған дебат пікірсайысшылардың барлығына сәттілік тілеймін. Жалпы өзім Орал қаласына бірінші рет келуім. Керемет достар табудамыз, керемет бізді қарсы алды. Ойын барысында барлығымен тағы да танысып жатармыз деген ойдамын. Ойында ойнаушы пікірсайысшылардың барлығына сәттілік тілей отырып, осы ойын барысы керемет өтіп жатыр. Турнир қорытындысында арнайы қарар қабылданып, Ұлы дала брендін қалыптастырудың тиімді жолы ұсынылды. Мектептерге бизнес жоспар пәнін енгізу керек деп есептелді. Отандық өнімге деген сұранысты арттыру, әлемдік дағдарыстан шығу, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, суицидке қарсы механизмді енгізу тағы басқа бағдарламалар ұсынылды. Жалпы осы Орал қаласында өтіп жатқан Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне, яғни Махамбет Өтемісұлы атындағы болған турнир, жалпы болып жатқан турнир, бұл біз үшін өте бір керемет әсерді қалдырды. Себебі бұл дебатқа байланысты болған турнир. Бұл жалпы дебат деген не ол? Адамға берері көп, шешендік шеберлікті, ойлау қабілетті арттыратын, білім, жан жақты білім беретін фактор болып табылады да, қайнар көзі білімнің. Және де бір әрбір резолюцияға дайындалу арқылы біз деген көптеген білімді, көптеген жаңалықтарды өзімізге сіңіріп аламыз. Және де осы жалпы
менің өзім риза болған нәрсем, осы Оралдың индуструшылары, пікірсайыс индуструшыларына үлкен шексіз алғысымды білдіремін. Себебі олар бізді, мысалы, Ақтөбе облысынан келдік, Ақтөбе қаласынан келдік, Ақтөбе политехникалық колледжінен. Бізді өте керемет қонақ жайлығымен қарсалды, және де осы индустру барысындағы адамдардың жылы лебіздері бізге деген өте ұнады. Олардың бізге деген құрметтері, яғни қонақ ретінде сыйлағандығы, үлкен алғысымды білдіремін. Жалпы енді дебат деген қандай тұрғыда болды осы? Үш айналымда болды, 12 фракция қатысты, фракция деген командалар. Үш айналымнан 4 фракция шықты, 4 команда финалға шыққан. Ең үздік деген, үш абсолютті победасы бар, жеңісі бар. Және де жаңа бізде полуфинал өтіп кетті, енді өзім финалға өттім Ақтөбе қаласынан, заман қыздардыкі фракциясы. Енді жеңіске үміттеніп отырмыз. Иә, жалпы Орал қаласына, Орал облысына алғысымды білдіремін. Рахмет, осындай турнирлер көп бола берсін. Ақтөбе, Орал, жалпы Қазақстанда достықтарымыз нығая берсін деген келеді.